Ұлттың интеллектуалды әлеуетін арттыруға жасалған қадам. Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасына баға берген сарапшылар осылай дейді. Тұңғыш президент Елбасы қорының жанындағы әлемдік экономика және саясат институтында жаңа жобаның аралық нәтижесі сарапқа салынды. Ғалымдар аударма ісі қазақ тілінің дамуы мен байуына тың серпін берерін атап өтті. Ұлттың интеллектуалды әлеуетінің артуы гуманитарлық ғылымның дамуымен тығыз байланысты. Соңғы кезде кенжелеп қалған бұл салаға 100 оқулық жобасы серпіліс әкелді, дейді әлеуметтанушылар. Әрі ағылшын тілінен тікелей аударылған кітаптар арқылы ұлттық аударманың әдістемелік негізі қалануда. Жиында сарапшылар өздері шолып шыққан оқулықтарға көзқарасын білдірді. Әлеуметтанушы ретінде мен екі оқулық осы күнге шыққан, мен қарап шықтым, сапасы көңілден шықты. Бұл екі оқулық бұл жалпы әлеуметтану ғылымының негізін, ондағы әлеуметтану теориясы жөнінде мағлұмат береді. Яғни әлеуметтану бағытында оқып жүрген жастар үшін ең бірінші алғашқы білімді беретін оқулықтар. Жаңа кітаптар ұлттың жаңаша ойлауына да әсер етеді деп сенеді сарапшылар. Сөйтіп жобаның түпкі мәні қоғамдық сананың өзгеруіне сеп болмақ. Ұлттық кодтың бір тіні тілдік қорды байытуға да үлес қосады. Ғалымдар қазақтың ғылыми тілінің дамуына осы жобаның пайдасы зор екенін алға тартады. Философияға байланысты кітаптарды қарап шықтым. Аударма өте жақсы жасалған. Біріншіден, екіншіден қысқа, нұсқа, түсінікті тілде жазылған. Яғни, ғылыми негізі бар деген сөз. Халықаралық деңгейде қалыптасқан ұғымдарды сол алдында бергеннен тіл кемімейді, керісінше байиды. Енді осыны оқу керек. 18 кітап тек студенттерге ғана емес, көз ашық, көкірегі ояу жалпы оқырманға арналған. Ал 100 кітаптың түйелі алдағы 2 жылда аударылып бітуі тиіс. Ардақ Мұратқызы, Замир Обайдай, Қазақстан, Ұлттық телеарнасы.